Арма көрермен эфирде елге қызмет хабары студияда мен Досжан Мухаметқали. Бүгін бізде қонақта Гүлфия Берекболова, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік қызметті басқару академиясының облыстық филиалының аға оқытушысы. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Енді бүгінгі бізде негізгі тақырып осы лудомания және ойын құмарлық қазіргі уақытта бір заманның жаңа дерті деп айтуға да келеді бұл нәрсені. Енді бірінші сауал жалпылама осының анықтамасы лудомания дегеніміз не? Соған тоқтала кетсек. Енді лудомания дегеніміз қазір жағдайда жалпы Қазақстан талатын болсақ, оны ауру ретінде ол әлі тіркелген жоқ. Мысалы, әлемде ауру. Иә, бұл әлемде дүниежүзілік денсаулықты сақтау қоғамы бар. 2018 жылы оны ауру ретінде ол кісілер уже тіркеп қойды. МКБ-11 деп қойды. Енді атауын. Кодтық атауы. Ал Қазақстанда ол ауру ретінде әлі бекітілген жоқ. Андай заң тұрғыда деп айтамыз, иә, ресми тұрғыда. Лудомания. Лудомания дегеніміз ол ойынға қандай да болмасын бесенді ақылсыз кіру деп аудармасы бар. Тағы да бір атауы гэмблинг дейді. Гэмблинг дегеніміз ол ойын ауруы. Енді бізде бұл заңнама қашан енгізілуі мүмкін? Біз әрекет ететін уақытқа келген жоқпыз бәлі. Келдік. Өйткені қазір өзіңіз байқап жүрсеңіз, мына президентіміз өзі бұйрық берді, иә. 42 айында команданы, мына Қазақстанның қауіпсіздігін сақтау барысындағы әңгімеде ойнау лудомания бізде қазір дерт ретінде деп, соған байланысты қандай да болмасын осы салаға қатысты органдар, ұйымдар өз арнайы шараларын ұйымдастыру керек дегендей. Сонда қазір мәжіліс депутаттары бұл бағытта өздерінің ұсыныстарын айтып жатыр. Мысалы, 62 өзгеріс жасау керек деп заңнамаға деп айтып отыр. Мына бірінші қарашада ғой деймін, Смайылов премьер-министріміз, ол кісі соған байланысты бірінші қадамдарды, ол жас ерекшеліктеріне байланысты, мысалы 21 жасқа дейін деп жетсе, жалпы қоғамда мына халықаралық дәрежеде 21 жасқа дейін шектеу деп, ал бізде Қазақстанда 25 жасқа дейін шектеу қою керек деп уже нақты қадамдарды ұсыныс ретінде беріп отыр. Қаншалықты ол жылдам қабылданады, енді ол депутаттарға байланысты деп айтуға. Енді бұл жерде жаңа тіркелген кезде сайттарға жас сұрау, жаңа жеке куәлік деген дүниелер естуімше мүлдем жоқ негізі қазір. Немесе енді жеткіншектер ағасының куәлігі немесе әкесінің куәлігімен де тіркелуге болады. Соған байланысты, мысалы, биометриялық адамды, сол жағдайды да қолға алу керек. Біз арнайы талаптарды, мысалы, жарнамалау. Мысалы, Өскемен өзін алатын болсақ, тақырыппен шұғылдана бастаған кезде, тамыз айында жайғана өзіме кішігірім тапсырма бердім. Автобуста келе жатам ба, жаяу келе жатам ба? Шағын зерттеу былай. Иә, шағын зерттеу жеке басымның, өйткені психолог ретінде бұл тақырыппен өзім де қызыға бастадым. Жеке сұраныстар пайда болғаннан кейін. Сонда Өскемен қаласында қандай да болмасын жарнамалық, иә, кеңістік қандай екен, осы жарнамаға жастарды тартады ма дегенде. Айшымали жақта білесіз студенттер үйі бар. Сол жерде тура қарама қарсында жарнамалық немене бар, афиша бар, сол жерде. Аха, біз сізді шақырамыз ойнауға қызық әлемге дегенде. Бәлкім ол жаңа студенттер үйіне әдейі қарама қарсы бағытта. Ол да мүмкін, өйткені қазір жағдайда шектеу жоқ қой. Сондықтан студенттер қазір ақырындап ақша табады, әкешесі ақырындап ақша береді, ол ішкене бақылаусыз, қадағалаусыз. Сондықтан ең тағда бір жақсы категория, тез қабылдайтын, тез енетін, қызығатын дегенде студенттік категория. Сонда енді өзіміздің арамызда да бар, ортамызда жүрген, футбол көрген кезде де ойын қызықты болсын, кішкене ақша сап қояйын, қызықты болсын деген сияқты. Енді осы лудоманияның бір кезеңдері, яғни этаптары бола ма? Дерт ретінде. Жақсы, енді білесіздер, жақында да кинолардың, бір-екі кино лудомандарға байланысты документалды фильмдерде түсірілді. Сонда кейіпкерлер өздері сол этаптарды жақсы айтып жатты. Практикалық түрде, кейс ретінде, өмірлік кейс ретінде. Ең бірінші ол не? Ол, мысалы, лудоманның
осы бағытқа қызығатынын өз себептері бар. Біреу генетикалық тұрда, я табиғи тұрда болуы мүмкін. Біреу ол сыртқы фактор әсер етті, дегенде қоғам әсер етті, дегенде және жарнама әсер етіп, ана жерде достар әсер етуі мүмкін. Сонда қандай болмасын қызығушылық пайда болады, жеңіл жолмен ақша тауып көру мүмкін бе, менің қолымнан келеді ме деген, сол қызығушылықтан туындайды да, кішігірім ставкаларды қоя бастайды. Сол жерде енді білесіз, я қандай болмасын мына ұйымдарда өзінің стратегиялары бар, клиенттерді, тұтынушыларды тарту дегендей. Бастапқы кезеңде өте бастайды. Иә, сол кезеңдерді өте бастаған кезде оған қандай болмасын жеңілдіктер дейміз, ол тез жеңіл жолдары ұсынылып тұрады да, ол жетістікке жете бастайды. Сонда ана жетістіктің өмірде ала алмай жүрген белестердің бір дәмін сол жерде сезінеді де, ойбай қалай керемет, және де әп сәтте қиналмай ақ ақша таптым деген бір программа уже басына еніп қалады. Ары қарай ол тағыда уже өзі ойластыра бастайды, қандай жолмен, қай жерге үлкен ставкаларды қайдан табуға болады деп, ол жерде дофаминнің неменесі уже күшейе бастайды да, олар уже одан да көбірек ставка жасайық, эксперимент жасап көрейік деп ана кісіні итермелейді, уже ішкі жағынан ішкі уәж пайда болады. Сондай ақ енді бұндай орталықтарда жаңағы бастапқы үш сәтсіздікке қосымша бонус береді, иә жеңілсең жеңіле бер, бірақ дегенмен де біз сенің ақшаңды бәрібір де қайтарып береміз деген сияқты. Е, ол да сол тарту жолы ғой, сонда ары қарай сол немелерді, и ары қарай да осылай болады ғой деп уже ішіне түнелге кіргеннен кейін шығу жолы уже азаяды дегендей, ең аяғында мына жерде проигрыш деген кезең бар, ол қояды, жеңіледі, тағы да бәрібір де үміт дегендей, ең бірінші үміт. Сонда кішкене алдыға жүгіріп кетейін, жалпы қазір жағдайда мына отбасында мүшесі лудоманияға ұшырап жатса, көбі неменеге мешітке барып жатады, сол жердегі ағайлардан қандай да болмасын кеңес алайық, көмек алайық, бағыт алайық деп сенімді іздейді. Сонда мына жерде де тұр ғой, неде үлкен акцент салып тұр сенімге, сен жеңесің, сенің қолыңнан келеді. Реалды жағдаймен, өмірмен ол содан кейін ақырындап реалды өмірді жоғалтады, байланыс үзіледі. Негізгі өмір сол жақта, сол жаққа кетіп қалады да. Сондықтан ана айтады ғой, мен өзімнің құдайым дегенде өзін құдай қылып сезінеді де, мен жеңемін, мен ғана осы жетістікке жетуге арналған деген бір өзінің программасы алынып кетеді. Яғни жетістіктің негізгі кілтін осы ұлдаманиядан, осы жерден табуға болады деп соған. Енді бізге дейінгі түсінік бұрын ойын құмарлық дейтін, бертін келе бұл түсінікте жаңағы ұлдамания деген ұғым қосылды. Осы екі ұғымның қандай жаңағы ұқсастығы мен айырмашылығы бар? Жақсы. Мына жерде енді қараңыздар, жәнегі игромания де, игроман деп біз айта аламыз, кішкентай баланы да ойынға беріліп сағат сайын ойнап отыратын, бірақ та ойын баласы. Иә, ойын баласы. Ол жерде не, ол жерде көбінесе енді ақшаның қатысы жоқ, жай ғана ойын. Жай ғана ойын. Ол жерде қандай да болмасын тәуелділік бар, ақшаны кімнен алады? Даже кішігірім ақша алса да ол ата-анадан алады. Соған байланысты ол өзгерісті, мына ойын құмарлықты біз өсіп айтқанда шекте аламыз, ол тек қана мына лудоманға кіріспе дегендей. Игроман болуы мүмкін, қарапайым өзі ойын жасаушы өзі игроман болуы мүмкін. Соншалықты ойын жасау оның өсіп айтқандай хоббиі. Бірақ та ол жерде ерекшелігіне де ол өзін бақылауда ұстайды. Сондықтан ойын ойнаған кезде оның санасы бәрін бақылауда ұстайды. Иә, ойын қызықты екен, мына жерде осы қателікті түзету керекпін. Болашақта оған және ол инвестиция береді ғой жасаған ойынына. Шет мемлекетте қалай? Бұл жерде шет мемлекетте қараңыздар, стрессті шешудің жолы ғой, бір жолы. Сонда мысалы мықты бизнесмен өз ақшасын шашуға дайын, ол өзіне қандай да болмасын санасы үлкен бақылауда жұмыс жасап тұрса, ол айтады, бүгінгі жағдайда мен 20 миллионымды шашуға дайынмын дейді. Соң ана жерге барады да 20 миллионын шашып келді, ол бірақ оған өкінбейді, ол қайтару жолын іздестірмейді, ол стрессті шешті. Сонда мақсаты стресс шешу болды. Сол ғана негізгі мақсаты осы болып қалады. Енді мен білетін тағы бір ақпарат жынысқа қатысты, ер мен әйел арасында осы лудоманияға жақындық қай жағынан басым? Басым деп айтасыз. Жақсы, енді және қандай да болмасын мына лудоманияны зерттеуде бір жерде ақпаратта жазады, әйел заттары бейім лудоманияға деп. Сонда жалпы тағы да өзім психолог ретінде ойлап қоямын,
Жоқ, мүмкін емес сақылды. Өйткені, ол әлемді көрсеткіш негізіне, не? Жоқ, оны ана кісі өзі айтады, біздің зерттеуіміз бойынша дейді. Бірақ ол зерттеу дәлелденді ма, дәлелденген жоқ па, ол тағда жәнегі... Белгісіз әлі. Иә, жәнегі ақпараттың қайнар көзіне сенуге болады ма, болмайды ма дегенде, менде бір күмән туындап қалды. Өйткені, мысалы, маған келген клиенттердің өзінде әйелзаттары, ер азаматтарымыз сол жағдайға кіріп кетті деп. Әйелдер керісінше бізде жаңа құтқарушы тарап болып көрді. Иә, құтқарушы жағдайда болып тұрды. Содан кейін тағы да ақпаратты қарастырсақ, сонда қараңыздаршы, мына лудоманияның өзі бағыттары бар екен. Сонда мына конторада ставка қою, спортқа ставка қою дегенде ер азаматтарға тән көбінесе бағыт екен. Ал пирамидалық ойын, ол да лудоманияның бір түрі. Аха, ақша құямын, сол ақшаның қайтарымы меған болады дегенде, ол жерде көбінесе әйел заттар. Иә, жаңа құрбым шақырды, құрбым шақырды, бір жерде саудамен айналса қояйын, бизнес оңарды. Иә, ақша құйып жерек, содан кейін болашақта мен миллиондап ақша аламын, тек қана жатып дегенде. Ол жерде енді әйел зат ішкене алдан қалады деген көбірек. Яғни, жаңағы бәс тігу жағынан ерлер қауымы, пирамида жағынан әйелдер жақын. Енді бізде жаңа лудоманияда айтып жүрміз, қалтасындағы жаңа қаражатынан айырылады, отбасында түрлі мәселелер болады деп. Бұл енді бер жағынан, жалпы енді қоғамға бұның негізінен жаңа төндіріп тұрған қауіпі қандай, басты қауіп? Енді неге ақырғы уақытта біздің қоғам осы мәселемен мазаланды дегенде, қазір лудомандардың статистикасы бойынша жастар көбейіп бар жатыр дейміз. Енді қараңыздаршы, енді қаншалықты қайтадан мен оны айта алмаймын, тура нақты осы сан дегенде. Біздің қоғамның бір дерті ажырасу жағдайы, иә, Қазақстан өстіп айтқандай, тағы да көрсеткіштері күшейіп жатыр дейміз. Сонда премьер-министрдің өзі айтуы бойынша 40% ажырасу осы лудомандардың категориясына кіріп тұр дейді. Сонда темекі, арақ ішуден кейін екінші орында мына лудомандар тұр екен ажырасу бойынша дейді. Енді бұл ақпаратты және премьер-министрдің өзі шыққан сөзінен ұсынып отырмыз сіздерге. Екінші жағдай, мына жерде қандай да болмасын, отбасымызда мына ішу, жеу, жату, ұйықтау, баспана алу деген жағдайлар бізде орын алады. Демалу, өзімізге инвестиция құю, дамуымызға. Сонда өткен жылғы көрсеткіштен қарағанда мына ойынға дейді 12 есе көбірек ақша құйылыпты қазақстандықтардан. Сонда қараңыздаршы, мен мысалы кітап алайын, оқиын, тренингке барайын, әлде отбасымен демалайын, мына жерде киноға барайық, театрға барайық деген жағдайдан асып кетіп тұр. 12 есе, пайыз емес есе. Иә, енді бұндай жағдайда жастар ойлайды, бұны үлкендер түсінбейді. Бұл енді заманауи қаражат табудың жаңа жолы деп. Дегенмен де шығынына жаңа кірістен қарағанда бұл жерде шығын көбірек. Шығын көбірек. Демалысқа барайын, шетелге барайын, ол үшін жаңағы қалтамдағы 50 мыңнан ары қарай бір 350 мың шығарып алайын деген оймен. Тағы да бір көрсеткіштері, мысалы және жастар дегеннен оның үлкен адамдар да соған кіруде. Және де өзімізде қаншалықты мына естідік, тілдерден де жаңалық ретінде бержатты, жүрегімізді ауыртатын, ол да лудоманияның белгісі деп тауып жатты. Содан кейін отбасын қырып жойып, баланы терезеден лақтырып жіберіп, неге? Ақша жоқ болды, соның аяғында өзін өлтірді, иә? Ақшаны талап етіп жатыр коллекторлық компаниялар. Не істеді? Сонда суицидке де апаратын бір себебі осы лудоманияның бастамасы болуы мүмкін. Лудомания болашақта тағы да немеге апару мүмкін деген, мысалы нашақорлыққа апару мүмкін, проблемадан қашуға. Сонда лудоманияны қарастырсақ, ол кешенді ауру болып тұр ғой. Енді бұның ар жағында ашуын жеңу үшін түрлі жолдарға барып жатады. Иә, проблеманы шешем деп, ол қашу стратегиясы, иә, қашу стратегиясы. Отбасымен ажырасу, өйткені жолдас уже жәнегі оны құтқаруға мүмкіншілігі жоқ. Мен айттым ғой, жәнегі үш адамның келген өзі өткен жылдағы, осы жылын айтпай ақ қояйын. Ол жерде айтып тұр, әкешесі мындай баламыз жоқ деп одан отказ жасағаны. Иә, енді біз қоғамдағы әлсіз тұсымыздан ұстап тұр бұл лудомания деген жаңа ажырасу бар, басқасы бар. Иә, енді бұған тоқталатын болсақ, дәл осы аурумен мемлекет тарапы қалай күресіп жатыр, қандай шара атқарылып жатыр дәл қазіргі уақытта? Жақсы, бұл жағда енді қараңыздар, бірінші ол президент өзінің бақылауына алды. Екіншіден қазір жағдайда депутаттар бұл мәселені қолға ала отырып, жәнегі заң аясында осындай да ұсыныстар болды. Мына барлық немені жауып тастау керек.
болды деді. Конторалары. Конторалары, иә, ең жақсы шешім деп. Бірақ та білесіздер, иә, мына арақпен де күрескен кезде сухой закон деп енгізгенде, самогонға көшіп қаншалықты отравление болды дейміз. Одан да көбірек адамдар өле бастады дегенде. Сондықтан біз шынымен де бір әп-сәтте жауаптассақ, бірақ та түбінде не подполяға кетті. Теневой бизнес дейді, иә? Ол қайтадан қараңыз, қазір жағдайда оларды біз заңды тұрғыда ұсынып отырған кезде өткен жылы өзі 110 миллион қаражат налог түскен ғой деймін, салық түскен ғой деймін, енді немесінен, иә, 110 миллион деді. Қаншалықты үлкен немнеде адамдар, қазақстандықтар ақша қойып жатыр, және де ол бізге өстіп айтқандай қайтып келіп жатыр дейміз налог арқылы дегенде. Ал қазір біз оны толығымен жауып тастасақ, онда теневой бизнес, онда салықты бізге мемлекетке қайтарым болмаушы еді дегенде. Соған байланысты тағы да бұл салада мемлекет нетворкинг дейміз ғой, иә, қоғамды толығымен шақырып отыр, мектеп саласында қандай тәрбие беру керек біз. Сондықтан финансовая грамотность, қаражаттық сауаттылықты бойынша қазір үлкен жастарға жұмыс, ақысыз оқулар, тренингтер өткізіліп жатыр. Тағы да бір бағыты, мына сол нетворкингке шақырылып отыр, мына букмекерлік контораларды ұстайтын азаматтарды. Сіздер өз тараптарыңызға қандай көмек көрсете аласыз? Сонда болашақта қандай да болмасын, мына контораға жас буынымыз кірген кезде, ол кісілер немне, андай предупреждение дейміз ғой, ескертулер, қандай да болмасын, сен осы жағдайдан құтылғың келсе, осы мәселені шешкің келсе, сен осындай көмектер көрсетіледі дегендей ұсыныстарын жасақ қойса, осындай телефон, сенімдік телефоны бар, осы жерде емделетін аймақтар бар дегендей, сондай ақпаратты ол кісілерде беріп отыру керек. Неге? Шынымен де оларға да мен ойлаймын, саналы түрде ойын ойнайтын азаматтар керек. Жәнегі қарама қарсы андай немеге қаражаттық долг дейміз ғой, соған кіргеннен қарағанда, қарызға кіргеннен қарағанда дегенде. Және мына жерде мемлекеттік емес ұйымдар тағы да өз ұсыныстарын айтып жатыр. Букмекерлік конторалар енді шынымен де уже триллиондап немене алып жатыр. Пайда тауып жатыр. Пайда тауып жатыр. Сол пайдадан олар қандай да болсын өз мойнына алу керек. Мысалы, мен осы жылда 15 адамды емдеуге қаражатты бөлуге дайынмын дегенде. Бізде мысалы Алматыда және де Павлодарда оларды оксли мына мемлекеттің филиалдары бар, ақысыз емдеу дегенде. Жалпы ішкене мына емдеуге байланысты мен ойлаймын, тағы да біздің қазақстандықтарға өте бір қажетті ақпарат. Емделудің өзі бір курсын алатын болсақ, орташа шамымен 400 мыңға шығады екен. Бұл енді орташа бағасы. Орташа бағасы. Мысалы, жеке немеге барсақ дегенде, ол 6 айдың көлемінде жүзеге асатын өсіп жатқанда емделу шарасы. Ал қаншалықты өсіп жатқанда өз қарызға бат кеткен отбасы 400 мыңды табуға дайын мүмкіншілігі бар дейміз. Сондықтан мемлекет тарапынан қандай да болмасын, шынымен де мына букмекерлік контораларды көмекке шақыру, я емделу барысында дегенде жақсы бір ой деп мен санаймын. Бірақ та осымен біз тоқтамау керекпіз. Бір жағынан осылы компаниялардың букмекерлік жаңа орталықтардың реклам жаңа жарнамасын өзіміз асырып жатқан сияқтымыз. Бізде кез келген орынға барсақ, жаңағы футбол лигасы болсын, әрбір лиганың ішінде оларға демеуші болатын осындай букмекерлік компаниялар бар. Сол жағынан енді өзімізден кетіп тұрған қателік осы ма деп ойлаймын. Бұл жерде қараңызшы, бізде мына және кішкене еуропалықтардың мысалын келтіріп тұрмын. Ол жерде олар осы жағдай кішкене бақылауда да, қандай да болмасын мысалы санын біледі. Біз қазір білмейміз. Жалпы өстіп айтқандай, қазір 360 мың лудаман бар дегенде, 300 мың, 360 мың лудаман бар дейді. Бірақ та осы статистика жоқ, нақты емес. Нақты емес. Оны ешкім қазір жағдайда осылай зерттеу жүргізілді, біз анықтадық деп айта алмайды. Бұнымен айналысып жатқан адам жоқ. Жоқ, иә. Айналысса да мен сіздерге айтайын, қарапайым өзіміздің қазақстандық менталитет бар, ұят болады дегенде. Ұят болады, көрші білмеу керек, көрші естімеу керек, туған туыс білмеу керек дегенде, біз оны өзіміз жасырамыз. Иә, яғни балам лудаман ауру деп тіркеуден ата-ана өзі тіпті жасырып жатады. Жасырады. Соған байланысты жәнегі сіздің қойған сауалыңызға байланысты мен айтқым келеді, қандай да болмасын үлкен болашақтағы істер ол ойын мәдениетін қалыптастыру.
Қазақстанда ойын ойнау мәдениетін. Сонда ойынға кіріскен азаматымыз, жас буынымыз, ол өзі білу керек, қанша ойынға қаражат бөлілады, қанша уақыт бөлілады, және оның артында қандай, өстіп атқандай, последствия дейміз, салдар күтіп тұр дегенде, соны санамыз бақылауда ұстау керек. Бізде қазір ақылсыз ойындар жатыр. Тоқтайтын кезінде тоқтай білу керек. Бір жағынан. Енді ұлдамания табиғаты гендік жаңағы. Жынысқа да бөлінетін айтып өттік, пирамида, әйелдердікі жаңағы бәстігі бұр, елдер қауымына жақын деп. Енді келесі дәл осындай жағдайға ұшыраған отбасы, яғни отбасының мүшесінде арамызда сондай адам болса, онымен жаңағы қалай күресеміз, өзіңіздің берер кеңесіңіз қандай? Жақсы. Қандай кеңес беруге болады? Жалпы оны ертерек анықтасақ өте керемет болады. Бірінші кезекте, иә? Иә. Неге? Өйткені мына дерт өте күрделі емделеді де, және рецидив дейді, иә? Емдеп алдық, және арнайы орталықтарда. Қаншалықты ол ары қарай, мысалы, 3 жылдан кейін, 10 жылдан кейін рецидив беруі мүмкін. Арнайы орта, арнайы триггерлік жағдай, қиын ситуация, оны қайтадан сол жәнегі жолына кету мүмкіншілігі осы ұлудаманияда өте мықты. Бұл жерде мен не айталамын. Сондықтан ең бастапқы кезеңінде отбасымызда қазір бір-бірімізге айтады ғой, қамқорлықпен қарау, мұқият болу дегенде, өкінішке орайыз, әкеше де бала да соткаға мүлбатты, айтады ғой, қасымда жақсы адам жүргенін байқамай қаламыз дегенде, бала сол жағдайға ұшырап барған атана кеберде байқамай қалады. Содан кейін үйден ақша жоғалып бара жатқан кезде, бала көп өтірік айтқанын, көп жағдайлар сәйкес келмегенін байқалып, ол уайымдай бастайды, ол не болып жатыр дегенде. Содан кейін түсінеді, бала жәнегі көрші қолан, әлде коллекторлық компанияға шыққан кезде, ойбай балам осындай екен ғой дегенде. Ода бір проблемасы, тағы да құрметті ата-аналар, туған туыстар, мұны жасырмау керек, біз олды баланы өзіміз емдеп шығара алмаймыз. Ол міндетті түрде және арнайы орталықтарға көмек сұрау, психолог, психотерапевт демізе, сол жақтан көмек сұрау керекпіз. Мен оны емдеп шығара мүмкіншілік бар дегенде, жоқ, ондай мүмкіншілік жоқ. Бастапқыда ол қандай дамасын жәнегі пайыздық көлемі бар. Сондықтан ең бірінші ата-аналарға балаларына зейінмен қарап, не ойнайды екен. Жалпы ұлудаманың бір ерекшелігі, ол ақырындап бір өзгерістерге ұшырайды, өз-өзімен бола бастайды, жабыла бастайды, тез ашуланады, көзі қызарады, өйткені түні бойы ұйықтамайды, ойында отырады дегенде, жауап бермейді. Екінші бір кезеңдерде өтірік айта бастайды. Сол қаншалықты ақпарат сәйкес келеді дегенге кішкене аналитикалық талдау жасаған дұрыс дегенде. Ал енді сол ситуация болып қалды деген кезде не істейміз? Ешқашанда ұрыспау керекпіз. Ешқашанда мен саған айттым деген сөздерді бетке баспау керекпіз. Бұл жерде дос ретінде, серіктес қарым-қатынаста біз бұл жағдайдан қалай шығамыз? Мен қалай көмектесе аламын? Мына жағдайларға екеміз бірігіп барайық па? Ана жерде осындай орталықтар бар екен, қаншалықты дайынсың? Деп ақырында бәңгіме, мен сені түсінемін деген белгіні жәнегі ауыратын адамға жеткізу керекпіз. Ары қарай қолдау көрсетіп, мына жерден орталықтан ем алады ма, қандай да болмасын қаражат жолдарын қарастыру керек отбасы болып, туған туыстарды қосып дегенде, мына ем шарасын алуына дегенде. Сондай-ақ оның жаңағы толық қойып кеткендігін немесе жаңағы жасырын әлі де бәстігіп жүргенін білудің өзі өте қиын. Қиын, дұрыс айтасыз. Елдің өзінше көрсетіп қоя бермейді. Енді бұл ауруды жалпы қалай емдеуге болады? Ол жалпы емделе ме? Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, ол бірнеше жылдан кейін қайта өршуі мүмкін. Тіпті оның қойып жүргендігін, әлі күнге дейін осы іспен айналысып жүрген тіпті білудің өзі де қиынға соғады. Жақсы, енді бізде қазір жағдайда протоколы бекітіліп қойды. Емдеу протоколы бекітіліп қойды. Мен енді өзім зерттегенде мына 12 қадамдық программа деген бар. Сол жерде ең тиімді тәсілі, мүмкіншілігі зор тиімді бағдарламаның бірі, ол ана пионер лагерінде балалар болады ғой, сонда оқшаландыру. Қоғамнан оқшаландыру, өйткені мысалы оны біреу тартқан шығар ол ойынға. Лагерлік жағдайда өмір сүреді, интернет жоқ. Өйткені
қайтадан бір шкене артқа шегінейік дегенде, мына пандемия кезінде өрши бастады мына ауру. Неге? Онлайн ставкаларды өте жеңіл. Және оның алдындағы тағы да себептер болды. Екі үлкен қалаға ауыстырдық қой казиноларды. Қонаев пен жәнегі Боровой жаққа. Сонда қараңызшы, көбі ожаққа ұмтылған жоқ, не істеді? Және букмекерлік конторалар ол шектеулерді алдыда тез шешті. Онлайн режимде ставкаларды ұйымдастырып жіберді. Содан бастап мына жәнегі одамандардың мәселесі бізде қатты туындап кетті. Неге? Көбі соған мүмкіншілік болды онлайн режимде ставка қою дегенде. Сонда интернеттен ана кісілерді алшақтату, жақындатпау. Айтады ғой, мінез құлқына өзгеріс жасау. Басында мінез құлқына өзгеріс жасайды, сонда 12 қадамдық бағдарламада. Екіншіден құндылығын өзгерту керек. Ота құндылық болды, ойын арқылы жетіске жетем дегенде. Қаз жағдайда мына өзгеріс, мінез құлқында өзгеріс жасағаннан кейін отбасындағы құндылық екен, ол біреуге қажет екенін түсіндіру, жұмыс қажет оған, ары қарай даму үшін тағы да басқа құндылықтар қажет екенін, сонда перепрограммирование жасап тастау керек. Қайтадан бағдарлама. Трансформация. Иә. Енді түрлі сауалдар қойылып жатыр жалпы. Өзіңіз психолог ретінде бұндай жандар туралы не айтасыз? Адам ретінде енді жалпы маман, білікті маман, психолог ретінде айтатын пікіріңіз бар ма? Енді бұл жерде ішкене тағы да кеңесте сарқылып дегенде себептерін іздестірген кезде қарасақ ұлтамандардың және генетикалық тұрғыдан проблемалар болуы мүмкін. Ол мына жерде бізде миымыздың артқы қабыршығында дофамин деген затты бөлдіретін бөлшегіміз бар. Сол зерттеулерде мына Калифорниялық университет зерттеу жасаған, сонда ұлтамандардың мына артқы бөлшекте дофаминді шығаратын бөлшегі қатты жұмыс жасамайды екенде, олар сол ойын арқылы соны бесендетеді екен. Сонда ол генетикалық тұрғыдан болып тұр ғой, ол ауру. Ал тағы да әлеуметтік бар. Әлеуметтікте ең бірінші ол отбасынан кетіп тұратын бір жағдай. Баланың бойында күш жігер дейміз, иә? Күш қайрат Абай атамыз айтқандай. Сила воли дейміз, орыс тілімен айтсақ. Волевая регуляция дейді психология дейді. Сол жағдайларды бала кезде, кіші кезден бастап дамыту керекпіз. Сонда баланың кіші кері болып жатса, жәнегі ойын ойнау мәдениетін қалыптастыру өте жеңіл. Ол өзіне шектеу біледі, иә, бақылай біледі, және саналай біледі дейміз жағдайды. Мен не істеп жатырмын? Ары қарай мен эмоцияға түсіп кеткен жоқпын ба? Сонда ұлдамандардың бір немесе ерекшелігі мынау. Демалып кетеді де, мынау іс-әрекетке қосылып кетеді, эмоция қосылып кетеді. Сонда психолог ретінде мен кеңесім, қандай да болмасын, мына бөбек жастан бастап, жастарымызда, бөбектерімізде күш жігерді қалыптастыру. Яғни өзін-өзін басқара білу. Өзін-өзін басқаруға бағыт береді. Енді бұның тағы бір ескі түрі бар, оған дейін кездескен жаңағы. Карта ойнау, картаға бәсті тігу, картаға тігіп жіберді деген сөздерді енді адамдардың арасында, ағайдың арасында көп естейміз. Бұл тәсіл қазір бар ма? Әлде барлығы да жаңа онлайн ойынға көшіп кетті ме? Мен сізге айтайын, жалпы бұрын естіп бұл мәселені көп зерттеген жоқпын да, карта ойнайтын адамдарды ойнап жүр екен деп енді бір естіп айтқандай қоғамдағы бір мүшелер ғой дегендей, қазір жағдайда қарасақ шынымен де ол да мына жерде зависимость дегенде ол жерде де құмарлықты қаражат келеді. Иә, құмарлық. Сонда мына бала кезге шолсам өзіміздің көршілерде сол ойындарда ойнапты да, мысалы еститін көрші Алматыда мына карта арқылы өзіне бір квартира жасап алды дегенде. Сонда қаз жағдайда да ол орын алады, бірақ та ең жеңіл жолы, ең өсіп айтқандай тиімді, жарнамасы жақсы жүретін мына казинолар арқылы, букмекерлік конторалар арқылы ставка қою спортқа. Көп бейімделеді. Бір жағынан тиімділігі де бар, бір жағынан және үлкен минусы да әкеп жатыр бізге. Бұның жаңағы екеуінің бір-бірімен байланысы бар деп айтуға болады. Иә, Гүлфия ханым, тағы бір сауал. Өзіңіз бір осындай ауруға шалдыққан немесе бұрын ойнаған адамдармен бетпе-бет тілдесіп сөйлесіп көрдіңіз бе? Олардағы негізгі мәселе не? Бастапқы кезеңде қалай басталды? Жаңағы мәселенің ушығып кеткен кезеңіне дейінгі ара қашықтық қандай болды сол туралы? Өкінішке орай деп енді айта алмаймын, өйткені ол кісілерді мен бетпе-бет кескен жоқпын. Маған тек қана сол отбасы мүшелері келіп мына мәселені қалай шешеміз дегенде. Сонда неге кескен жоқпын деген сұраққа жауап берсек, олар өздерін ауыратынын білмейді. Сонда отбасыдағы мүшелері сен нау ауруға шалдықтың деп айтып жатса, олар айтады, жоқ, сендер жағдайды үдейтіп тұрсыңдар. Жоқ, олай емес. Сендер маған өстіп айтқанда шектеу қойып жатсыңдар деп ренжісе бастайды, конфликтке түседі.
сонда жеке басымыз оқыслермен неге кеспейміз дегенде, жалпы оқыслер өздерінде осындай ауру бар екенін сезсе, көрмесе кімге барады? На дін адамдарына баруы мүмкін. Өйткені бізде Қазақстанда, я, көрмесе на дін бағытында үлкен жақсы мүмкіншіліктер бар деп айтамыз. Психологқа біз қатты сенбейміз. Ал үдеген тұрын, мысалы, психолог ретінде мен өзім жалғыз оқыслерге көмек көрсете алмаймын. Бізге уже психотерапевттер керек. Психиатрлар кезетті. Тереңдетілген мамандар керек. О жерде қандай дамасын мына дәрі, дәрмек арқылы дегенде кейбірде шығару жағдайын, я, қосалқы жүру керек дегенде сондай тәсілдер қолданып жатады. Енді бізге берген уақыт осымен аяқталды. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Осындай қазіргі заманның жаңа дерті туралы біраз ақпарат білдік. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Гүлфия Берікболова Қазақстан Республика президенті жанындағы мемлекеттік қызметті басқару академиясының облыстық филиалының аға оқытушысы. Бүгінге осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.